20 март сопровождение. Мына жерде былай ғой, біз білесіңдер ғой, біз ауылымыз үшін шулап жатыр. Не келесіңдер? Қыса әкелеріңді өлтіріп бара жатыр ма сендер? Мыналар мынандай, ну, Қазақстанға, біз Қазақстанға мынандай грузовой салмақпен ресор деген дата түзеліп кеткен. Мынандай жолда келе жатыр, жолды қиратып келе жатыр. Жолды көпсіңдер, жолды вообще кошмар қылып тастаған шығарсыңдар. Орыс жігіттер отказ беріп жатыр ғой енді, сендер мыналар. Бұл кәдімгі мына Күршім өзенін бұлғап жатқан адамдар ғой. Қанша төлеп отыр сендерге сонда? Отказ беріп жатыр, орыстар отказ беріп жатыр. Кет. Да, ертең сендерге де жақсылық істейді деп түсіндірмес қой. Фабрикаға рұқсат алған жоқсыңдар, біз неге апаруымыз керек деп. Бәрін өздері айтып отыр, рұқсат бәрі. Жоқ, жоқ. Рұқсат болса біз неме істеп жүрміз сендер кішкене ойлансаңдар. Үш жыл болды міне, үшінші жыл. Көпірде 200 адам тосып тұр жігіттер. Дүниежүзі жарияланып тұр. Біз ескертуге келдік. Отыр айтпайды, көрдің бе? Үйтіп нетпес ананша милицияны жіберемей сендерге. Әте жіберіп отыр ғой. Өзім айтып отырғам, және Зеленый свет болса, нахуй милициямен сопровождать етеді дейді. Ауылдың басында түгел тосып тұр енді, халық келсең де таспен переді ғой. Мына ненің ішінде аты қалай еді, ана мосттың үстінде. Мына жерде 5 тонналықтар знактары. Ертең бірдеңе болып кетесіңдер, көрдің бе? Бірге айтады ғой, подрядчик ұрып попал дейді ғой мысалы. Біз сендердің қалымыңды, бизнесіңді қызғанып тұрғанымыз жоқ. Алақандай жерімізді ғана қорғап жүрміз. Бітті. Басқа түк емес ұққан кісіге. Мына бала шағамыздың болашағымыз үшін ғана жүрміз. Сендер мына боқтарыңа келіп тұрғанымыз жоқ. Жерімізді білеміз, салдырмаймыз оларға. Давай соны түсініңдер де қайтыңдар. Ол милицияларға бармай ақ қайтып тұр ғой саған, сөйлесейік деп жай. Жай ғана сөйлесейік деп тұр ғой сендерге бүгін. Общий салмағы қанша аналар? Қазаққа қазаққа оқ атқанмен бірдейсіңдер ғой. Сендер бір күндік қана ақша, ол түк болмайды ғой сендерге. Жігіттер, мына қараңдар. Халық жібермей қойды. Міне, қарашы, анандай кісілер. Оразадағы жігіттер. Бәрін тастап, Сендерге келіп кетер түк жоқ. Аналарға айт, бәрін айт. Мына ақша сендерге ақша болмайды дейді. Бізді де уақытымызды алмаңдар. Мал жағында бар. Давай, давай. Халық жібермей қойды. Бармай. Өткізбейді де болды. Болды, болыңдар енді. Әне, әне. Дейін тұрсылар жігіттеріне түсінігі бар, бұрылып жатыр. Артынан топырақ шашып тастаңдар. Былай қарай өтіп кетіңіздер, өтіп кетіңіздер енді. Охраналар кетті ме? Бүгін 21 наурыз 2024. Қандай жолды бұзған міне үлкен техникалар.